Барлықтарыңызға қайырлы күн! Бүгін біз Инстаграмдағы аккаунтыңызды кетіруді, удалить етуді үйренетін боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ең алдымен «Настройки» бөлімін басып, ондағы «Справка» дегенді басып, «Справочный центр» дегенді басамыз. Осындай сайт шығады. Содан кейін поисктан «удаление» деп іздейміз. Сол кезде «Удаление аккаунт» деген шығады, соны басамыз. Басқаннан кейін осылай жылжытсаңыз, «Удалить аккаунт» дегенді басамыз. Сізден осындай өзіңіздің пароліңізді және аккаунтыңызды сұрайды. Сол кезде паролін ұмытпай, дұрыстап жазуларыңыз керек. Міне, мен жаздым. Содан кейін «Войти» батырмасын басамыз. Бізде осындай бөлім шығады. Сол кезде Инстаграмда не үшін кетіргіңіз келеді, сол туралы жазасыз, яғни бөлімдерді таңдайсыз. Мен «Другое» деген батырманы таңдадым. Содан кейін тағы да пароліңізді тересіз, «Удалить аккаунт» дегенді басасыз. Сізде уже аккаунтыңыз кетірілді. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.